Саған арнаймын. Өнерден мен алшақтап, вообще қойып кетсем деген уақыттар болды мен, бірақ болмайды екен. Ол өмір, өмірім тоқтап қалатын сияқты болды одан кейін, қойғаннан кейін. Нұр шашып маған, жұлдыздар жанған, ұйқымды тырлаған. Сонда осы уақытқа дейін менің бітіргенім тек сол Мейрамбек Бесбаевта орындалған сол «Түнгі сыр» мен «Сен үшін жаралғандаймын». Ең мен мақтана алатын бүйтіп бітірген шаруам. Ал мен одан көріп жатқан ешқандай бүйтіп пайдам жоқ. Халық білсе екен деймін, осы әндердің авторы екенімді мойындаса. Осы орындап жүрген әншілер, мойындамай жүрген әншілер бар. Осы жаңағы Талғат Жорабаев сияқты әнімді кеше күнге дейін көше әні деп кеткен. 35 жыл болды бұл әннің шыққанына. Концерттерге әншілерді шақырмаған жоқ па? Жоқ. Мейрамбек Концерт Бесбаевтың концертіне барған жоқсыз ба? Барған былайша, бірақ Таныстырып, халықтың алдында көрсеткен жоқ. А, жоқ, ондай бір не таныстыратындар мүмкіндік болған, бірақ бір жағдайлар болып қалды, мен бара алмай қалдым. Сіз бара алмай қалдыңыз ба? Мейрамбек таныстырмақшы болған.